20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабардары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш. Бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Юл транспорт хәрәкәтләренең сәбәпләре нидә? Берәүләр кино кары, икенчеләр СМС яза, өченчеләр исә үзләре туры эфирга чыга. Водитель маршрутного автобуса при движении увлеченно смотрел сериал на планшете, размещенном на панели приборов. Булар хақында тулырак, Нияз Рахман. Сөт бәйләрен саклап калып булырмы? Тегелме 22-23-тан биргәннәр ие. Быел 12-дегә генә калды менә хайванның осрау нәсәсе кими. Татарстанда авыл хезмәтчеләренә яңа ярдәм формасы кертәләр. Аның үзенчәлеге хакында Ләйсән Сабирова. Язын үзе эри, кышын бәясе тешли. Түләп карны утилизацияга кертмәс өчен алар вот законсыз җиргә инде ташлыйлар. Карны эретү бәяләре ни өчен артта һәм законсыз барлыкка килгән кар өемнәре кайчан кимер? Гөлнар Сәйфетдинова шул хакта. Шумып-шумып йөзәчәкләр. Терезә куялар объектта, инженер система ясыйлар. Татарстанның кайсы районнарында бер юлы 8 бассейн ачылачак. Төзүчеләрдән Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Телефоннан сөйләшүчеләр авария гәләгә иминлек кайышларын эләктермәгәннәре үлә. Татарстанның юл иминлеге инспекциясе бүген 2017 елға нәтиҗә ясады. Соннар коточкыч узган ел 4500 юл транспорт хәлакәте теркәлә. Аларда 425 кешенең гомере өзелә. Бу күп катлы шәһәр йорты дигән сүз. Юллардагы хәлне үзгәртер өчен нинди чаралары күреләчәген Нияз Рахман белде. Юл иминлеген саклаучылар өчен өр яңа 50 машина юк иде. Хезмәткәрләренең футбол буенча дөнья чемпионаты алдыннан транспорт паркы яңара. Республика помогала и будет помогать по укреплению материально-технической части вашей службы. Прошу сокращения, но... Хезмәткәрләрнең кыскарту булуына карамастан, безнең республика президент Рөстәм Миңнеханов тиешле карар кабул итте. Безгә 165 муниципаль хезмәткәр ярдәм итәчәк. Техника гына түгел, юхиди карамагында бүген заман технологияләре автобус полосасына чыгучы машиналарны паркон күз уңында тотса, тизлек арттыручыларны рубеж дигән эләктерә. Тек нинди генә җайламалар куллама, инспекторны бер нәрсә дә алыштыра алмый. Хәтта иң заманча җайланма да машина номерларын укый алмаска мөмкин бит. Аны үзгәртү я булмаса кап Аплау ушыраклары булгалай, хезмәткәрләрдән башка нәтиҗә түбән булыр иде. Машина йөртүчеләрнең дә күпчелеге юлдагы инспектор яклы камераларның әһәмиятен дә кире какмыйлар. Белмим, ишекләр торса, ул сорактыр инде, я так думаю. Такой двоякий вопрос. Ну, в принципе... Бу ике яку сұрау мен қоса камераларда, юхиде хезмәткәрләрдә, юлларда булырға тиеш, чөнки иминлек беренче урында. Ну, камералар бұғат әйбәтірәк инде, потому что аларынан әзірәк. Татарстан елларында узган ел 4000-нан артык юл транспорт хәлакәте теркәлгән 425 кешенең гомере өзелә. Күп очракта машина йөртүчеләр үзләренең һәм пассажирларының язмышын үз кулына алып, аяныч адым ясый. Һәр өченче үлем очрагы Каршы як полосада килеп чыга. Соңгы мисал Петраш районында 4 кеше бер юлы үлә. Икешәр кешенең гомерен алып киткән авариялар Чиста, Лениногорск якларында да булды. Татарстанда иминлек кайышын эләктермәү аркасында хәлак булучылар саны узган елдан чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Шулай ук машина йөртүчеләр һәм пассажирларга да кагыла. Һәр 6-нчы һәлак булучы якына иминлек кайышыннан баш тартуны кулай күрә. Тагын бер үзенчәлек машина йөртүчеләр юлга карам яки сәт телефоны белән мауга. Язышу, сөйләшү, туры эфирлар алып бару ким дигәндә авария соңгы очракта үлем белән тәмамлана. Яшел Үзән районында кыз үз үлемен туры эфирда күрсәтә булып чыкты. Казанда кайбер автобус йөртүчеләр руль артында сериал карап йөри икән. Исследования показали, что когда Тикшерүләр шуны күрсәтә, машина йөртүче 60 км тизлек белән барганда күзен телефон экранына юнәлсә, ул 65 метр юл уза. Аны хәтта үзе дәген абайламый. Нәтиҗәдә бу участокта ул кагыйдә буза. Штрафлар һәр очракта да булышмый, җәяүләрне чыгармау 2500 тора, әбәрдерү 3-тән 1-гә арткан. Курыкмый да бит. Менә биреш пешеходтан курка-курка чыгасың. Таптамаслар микән дип. Ну, беренче дә бит булмый инде. Аларга әйтеп тә булмый, алар бит әле арттан кычкырып та калалар. Кайчагында бирәләр, кайчагында юк. Нишләп? Нинди шоферләге? Үземә караганда туктыйлар. Автобусларда әле баш бәләсе зәйдә булган фаҗигалардан соң 50 меңнән артык транспорт тикшерелә. Мәктәп автобуслары да контрольдә исерек килеш балалар йөртүчеләр булмаска тиеш. Бурычлар билгеле, юхиде хезмәткәрләре саны кыскарту нәтиҗәсендә яңаша эш системасын җайлау президент сайлаулары һәм футбол буенча дөнья чемпионатында юлларда иминлек сагында тору. Нияз Рахман, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы.
Пишрақор алтын бәйесіне түші қор шығару білен шығыланушы компаниялар аны қабыл ету хәм әріту бәйелерінен қанағат түгілі башқала мәресінде қыш башынан ұранлардан енді 395 мың тоннадан артық қор шығарылды деп хисап тұталар. Әміне экологлар законсыз қор үйімлерінің сана енді 26-ға жетті деп шоңсуға. Қорны шестартушылары хәм әтігушілері де қойсы юллар бойынша ересін деген сұрауда туа. Не үшін оларға қор әріту үшін алтын қоқын түлеттірелер мекен? Оқлану хәм оңлату сөздерін Гүлна Сайфеддинова тыңлап қайтты. Быйыл қыш қормулдан оны шулай шират тұрып түгәлер. Күнөбой ташы менде, е? Күнөбой. Көп, бик көп қар. Қыш башынан Қозан урамнарынан 395 мың тонна қор шығарылған. Аларны іріту үшін 6 станция бар. Алар барсы да водоканал ұйышмасына қарай. Яуым түшім көп болғанда, бұнда шушындай қор үйімнәрі барлыққа келе. Іретіп үлгіре алмайлар көресің, шеттен тұрып қына фикір ертебіз, чүнкі бізні ішке уздырмадылар, рұқсат жоқ. Гәрше алдан хат юллаған болсақ та, әңа қадар бірнеше тапқыр қор іріту станциясы үшін түшіруіні сұрап, шолтыратсақ та, гуя бұл стратегик объект. 20-30 машиналар мына очередьте басып тұра, мына жерде кетіп тұрмай да, и бұрылабыз да енді, и шул несанкционированный свалка, и тағыз енді ұлқаны. Бұл бірден бір себеп түгіл. Ішмәкерлер бәйе қиммәтті. Соңғы 5 жылда қор бизнесінде ішлеуші Руслан Уәлиев есімін өзгертіп, жүзін көрсетмеуіні сұрады. Шәхси ішмәкер боларақ ол водоканал білән келішу негізінде ішлей. Қорны талон бойынша түгелер. Қышқы үйікні қолдырып кету, шөп түгуге қорағанда да қиммәтірек дей. Бір КамАЗ, где-то бір 5 тонна КамАЗ, 10 куплы, 1600-ге бәсі түшейді. Бұл водоканалының конкуренциясы жоқ, олар монополисты, олар өздері тілесемешек бәйелеріне қоялы алалар. Водоканал муниципаль ұйышмалар біленді, шәхси компаниялар біленді әшілі. Көпме ұйышмаға қызмет көрсетелер тарифлар нәрседен шығып белгіләне, не үшін орта, водоканал ұйышмасында жауап беруші жоқ. Почему наш запрос так долго рассматривается? Я не могу вам сказать. А вы можете нас соединить с тем, с кем, кто может ответить на наши вопросы? Шулайды бізге музыка тыңлаттылар. Шунса ашық тарифлар бойынша дәулет комитеті қор әріту тарифларын күйләмей. Водоканалын также можу закладу сюда. Зарплату работников. Маңа ішілерінің қызмет қоқы да керек. Қор әріту жайланмасы лизинг қалынған болса, оны да түлерге керектір бәлкі. Мұннан таш водоканал үшін бұл үстеме үш күн әбет. Түбішлері түгір. Шуңа бірнешікті күйләмей бұл тарифлар. Тарифлар күйләмей, қор шығарушылар ісі экологлардан қошып бүтен юллар ізлей топ аларда. Бұл қышта 26 законсыз қор үйімі табылған. Көбірек кім құқық бұзғанында білелер. Бұл енді автозаправочный станцияларда көріне сәуде өзеклерінде рынокларда деп айтайын тағында и қайбір организацияларда енді хәтті өздерінің іште орналасқан қорларын образоваться еткен енді шығару үстінде ішлемелер прилегающий территорияға ырғытала. Узған ел су бойына қор төккен үшін үш жинаят іші ашылған. Биыл енді екі дистелеп біркітме түзілген. Шәһәр урамнарында законсыз қор үйімдері барлыққа келсе һәм алар шығарылмаса неге деп сұрысы жоқ. Шәхси ұйымалар шығару бәйесін көтере алмай. Гүлнәс Сайфеддинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Қозана 19-шы гимназиясы директорын ата-аналардан ақша жиған үшін дисциплинар жауаптылыққа тарттылар. Прокуратура бірнеше айлық әлігі оқу йұртын тікшірген болған нәтижелері бойынша шынысы ашықлана, ел сайын әтиянилерден гимназияның хайрия фондына де 5500 сум ақшады көшіріні талап еткенлер. Мәктептердегі хайрия фондлары законға қаршы келмей әлбетті, тек ата-аналар ақшаны ерікті түсте беруге тиіш. Мәжбүрі жию рұқсат етілмейді күзету органы қызметкерлері. По своему согласию деятельность, то есть родители сами должны по своей инициативе вносить эти денежные средства. Әтиянилер хайрия фондына ақшаны бары тек өз тілегі білән һәм электрон түсте тапшырырға тиеш. Ата-аналар жиылышында ақша жиыны исә закон тыя. Татарстанда сыр осыраушыларға ақшалата ярдәм көрсетіләчәк. Сүтіне сатып алу бәйесі түшу себепле Татарстан президенті қарары белән хөкүмәт бір тапқыр субсидия түләячәк. Шарты да бар, сауым сыйырларын саклап қалырға һәм сүт сатудан туктамасқа. Базардағы вазғиятіне күйләмәсәң нәтиже аяныш та болырға мөмкин. Сүт бәйесі соңғы арада ғына 20%-ға түшкен. Ауылдағы хәзерге хәл һәм яңа ярдәм турында Лейсан Сабирова. Сырның сүті тілінде әғойләнің кіріме сұйырдан шуңа да Хабиб Рахмановлар ғойләләрі білән түрлі ғасырый. Бірнеше тонна өгізлер 8 сауым сыйры. Жейкіні ойына 80 мүн ақшалық бардым шушыларда. Мені сүт бейелері тігі елінің 22-23-тен бергенлері. Бұл 17-ге әне қалдым. Осақ бек көп жоғалтамыз енді. Бізің амына біткеннен біткенге көрмісін мен қалқыздан алам көбірек.
колхоздан алгаш шкурманы, мене бермевер несе кыйбатыракка чыгай шин хабызым. Урта биразада сет акчасын хар 15 күн сайын төлөйлөр. Ярт айда гына шул Хабиб Рахмановлар 4000 сум акча жоголткан. Біздің декабрьде 19 сумнан төледілер, әміне январға шыққаш, енді ол 17-ге әйленді. Ойында әлбәтті халықта ризасызлық тудыра. Біз енді түрлі шаңлатып қарайбыз, түрлі мал комбинатларының алу бейесі, шулай түбен деп аңлатабыз енді. Әлбәтті алар мен әйтелер енді хайуанларын орттырға қошасыз. Без аның белән эшлегенә башладық. Безгә керү бәясе инде кимеде дип. Бәяләр бер районда гына да кискен аерыла. Соңгы мәгълүмат буенча Арчада уртача бәя 16 сум, күрше Биектауда 17 сум, Әлмәт, Бөгелмә, Шүрмешәндә 18 сум, Буа, Шүпрәледә бөтенләй 15 сумга кадәр төшкән. Әле бер айлыкны литрын 22 сумнан саткан балташылар да хәзер сетне 18 сумнан җибәрә. Сөт бәяләре төшү Татарстанда сөт җитештерү күләме кимеү белән дә яңа шуңа Татарстан хөкүмәте озакка сузмый яңа ярдәм формасы кабул итү турында уйланды. Февральдан шәхси хуҗалыкларга һәр савым сыры һәм кәҗә өчен субсидия түләнәчәк. Президент белән килешелде, традицион бирә торган менә шул акчаны 360 миллион сум күләмендә февраль аенда халыкка җиткерергә, ләкин күпме дәрәндә үзгәреш кертелә. 2000 сум акча биреләчәк бер сыер тоткан шәхси хуҗалыкка, 3000 сум биреләчәк 2 сыер тоткан хуҗалыкка, һәр бер сыер башына инде 3000 биреләчәк һәм 4000 сум биреләчәк 3 һәм аннан да күбрәк тоткан сыер тоткан гаиләләргә һәр бер сыер башына биреләчәк. Бу инде бер тапкыр бирелә торган субсидия. Бу сыер асраучыларның финанс югалтуларын бераз булса да капларга ярдәм итәчәк. Зур җитештерүчеләр дә читтә калмаячак, диләр министрлыкта. Предприятиеләрдәге 1 литр сөткә дә 3 сум күләмендә субсидия бирү безнең каралачак. Без инде көтәбез хөкүмәт карарын. Субсидия алу өчен беренчедән сыер һәм кәҗә электрон хуҗалык кенәгәсендә теркәлгән булуы зарур. Икенчедән хуҗа терлеген суймаска тиеш, ә сөтен сатып барырга. Субсидия алу өчен авыл җирлегенә килеп, гариза ясасы гына кала. Арча районы һәм Казаннан Ләйсән Сабирова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда бер юлы 8 бассейн һәм 5 спорт мәйданчыгы сафка кертеләчәк. Моның өчен республикада махсус программа кабул ителгән, казнадан 1,5 миллиард акча бүленә. Төрле райондагы корылмаларны сентябрьдә төзи башлаганнар һәм җәйгә ашарга да җыйналар. Битрәч районында бассейнның түбәсен инде япканнар, эш барышын Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты һәм тагын кайсы районда яшәүчеләргә су ванналары керү мөмкинлеге булдырылачагын да белде. Озынлыгы 25 метр 4 бүлектән тора, нәкъ шундый бассейн берничә айдан Питрәчтә ачылачак. Әлегә монда сую, коры стеналар, төзелеш корылмалары һәм дә төзүчеләр эшли. Монолит эшләре тәмамланган бүлмәләргә бу линәдә төгәлләп киләбез. Мондагы эшнең очы кырые күренми кебек, шулай да объектны билгеләнгән вакытка тапшырырга ышандыралар. Иң мөһиме түбә ябылган, хәзер эшкә кар буран кымачауламый. Чиратта җылылык торбаларын җилләтү системасын электр челтәрләрен тоташтыру. Хәзер вакытта безнең терезе куялар объектта, инженер система ясыйлар, электрика, вентиляционное оборудование ясыйлар, куялар, монтировалар. Урамнардагы эшләрдән соң эштәге мең нечкәлеккә керешәчәкләр. Монда балалар өчен дә бассейн булачак. Медпункт мөмкинлеге чикләр өчен махсус шартлар каралган. Андыйларны суга менә шушындый лифтлар төшерәчәк. Аны заманча бассейннарның һәрберсендә булдырырга җыйналар. Төзүчеләрнең планнарына караганда, июньдә монда рәхәтләнеп йөзеп булачак. Без бик көтәбез безнең Питрәч районыбызда шундый матур зур комплексның ачылуын. Зилә Гыйзатуллина гаиләсе белән күптән түгел авылдан Питрәчкә күченеп килгән. Ачылгач та ике улын да монда яздырмакчы. Чөнки безгә ул кирәк, беренче нәрсәдән мәктәп ягыннан. Ачылга ачылып китәбез инде заны. Икенчедән үзебез өчен дигән. Бик яхшы. Молодцы төзүчеләренә дә, булышучыларына да бөтенсенә рәхмәт. Зөмт, открытие. Татарстанның 8 район халкына хәзер зәмхәрәр суыкта да бер шимып чыгу бәхете тәти. Бассейннар быел Апуас, Этне, Югары Ослан, Түбән Кама, Мамадыш, Питрәч, Тукай, Теләче районнарында ачылачак. Ә спорт сарайлары Алексеевский, Апуас, Шүпрәле, Лаеш, Чирмешәндә. Максат халыкны спортка тарту, сәламәт яшәү рәвешенә чакыру. Занимаются должны спорт белән, таза булырга тиеш и безнең буыннар таза булырга тиеш. Шуңа күрә бу нәрсә буенча бу объектлар үзләренә өлешен күтәрү бүлем. Казанда 4 елдан йөзү буенча тагын бер дөнья чемпионаты узачак. Спортчыларны әзерләүдә яңа бассейннарның да файдасы тимей калмас. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Шаулы мебель салонларының берсеннән кызыклы тәкъдим. Монда Геннадий диванының уңайлылыгын һәм Ксения мендәренең йомшаклыгын тикшереп карарга була. Бу хакта тулырак Илшат Аюпов.
Казанда 36-й Халықара Шаляпин фестивалі стартала. Бұл фестиваль нинди премьералар білен сөйіндірешек. Сылғы репетициядан Хойгел Бәдірдинова репортажы. Бірдам Россия партиясы федераль көлемді тұрмышқа ұшырлаша проектлар санын кеміткен, ұзған ел 26 болса, бұйыл 14-кіне қозанда да әлігі проектларына расылап, жауаплы кішілеріні білгіледілер. Қысқарту, оптималилаштыру мақсатынан түгіл, нәтижелілігі үшін керек дилер. Қойбір проектлар айтек шәһәр мұхиты білен кіші шәһәрлер парклары бірләштірілген, Татарстан федераль проектларының 13-інде қотнашашақ, шүнкі қолық контролі республикада партийнікі боларақ түгіл, мұңа қадар неше кішілеген шұлай давам етешек. 13 проектов и усилия, как финансовые, софинансированные из республики при поддержке президента нашей республики и партийных денег, которые предусматриваются на эти цели, мы будем концентрировать на этих партийных проектах. Бүгін бір елі 4 кіші өз кандидатурасын президент сайлауынан алды. Станислав Полищук Владимир Путин файдасына түшіп қалды. Михаил Козлов өзінің финанс мүмкінліклерін бәйлі бітірмей өтірінді айтты. Владимир Михайлов тоналу жетмеді деп білдірді. Қозаннан Ирина Волынец өз кандидатурасын Владимир Путин файдасына сайлаудан алғанын хабар етті. Міне ол бізге нәрсе деп жауап берді. Бүгінгі қарар менің үшін қатлаулы болды, әмма менімше бұл орынлы һәм дұрыс қарар. Сайлау күніне ешеген урнында тауыш бір алмай ешек кішілерден бүгін ғоризалар қабыл ете башладылар. Олар мұны дәулет порталы көп функциялы өзек, хәм территория сайлау комиссияларында үшілі олашақ. Ғоризада қойсы урнына көрсетсен, шундағына тауыш бересі. Президент сайлауында түп өзгеріш шуннан ғиберет. Бұл яңалықты неші қабыл еттілерсін, Айзат Шаймарданов республика шәһәрлеріндегі әзірлікні күзетті. Татьяна Безуевская ғариза қабыл ету пунктына келді. Ол Иннополиста ішлі хәм яши, әуізі Қозанда тіркелген. Сайлау күні Татьяна башқалаға қойта алмайшақ, шуңа да алдан ғариза яза. 18 март күні мұнда тауыш берер еші. Я живу в Казани, но хочу проголосовать здесь. Экономим времени, мне не нужно ехать в Казань. Иң мұхиме Қозанға барып, еріп уақытын өткерге керек ме? Бұл бик оңайлы. Ғариза язу көп уақытына алмай, Иннополис хакимияті бинасындағы көп функциялы өзекте мұны тез арада ішілер. В среднем 3 минуты. Мұның үшін 3 минут уақыт кетті. Мен паспортын тапшырдым, хәм қолығына қойдым. Бүгін Иннополис шәһәр ішігінде 3500 кіші ішілі, хәм 2500-ы уақытлыша яши. Шуңа да сайлауға шуның қадар кіші келе алашақ деген сөз. Енді тезде 18 февральда бірден-бір сайлау участогыда ашылашақ. Шында да ғариза қалдыра бірде яшаушылар, ішлеушілер сайлау күнінде тауыш бір алашақ деген сөз. Түбән қамыда есе бүгін бір елі 2 орында ғариза қабыл ете башладылар. Ақсубай районынан көшеніп келген Светлана да мұражағат етті. Мұнды мүмкінлік болмаса, мен сайлауға бара алмас едім дейіл. Я жүрі здесь, мен как бы далеко все равно ехать. Мен Түбән қамыда ешім, бестеге сайлау үшін қойту ерақ. Шуңа да ғариза язып, мұнда тауыш берге болдым. Қойда тілейсің, шында тауыш бер аласың. Мұнды мүмкінлік бұл сайлауда әлі бірінші тапқыр қолданыла. Ғариза қабыл ету пунктлары Қазан, Шалы, Түбән қама, Әлмәт шәһәрлерінде дүшәмбіден жұмғаға қадар кешкі 4-тен 8-ге қадар ішлеешек. Әй әкшәмі хәм ял күнлерінде ертәңгі 9-дан күндізгі 2-ге қадар қабыл етешекләр. Районарда есе іш уақыты 1 сағатке ертерек башлана. 65 территориал комиссияда біздің шынды әйбірлер әзірленді. Аннан башқа біздің мүргенфункционалі центрлардан шынды тоже мүмкінлік берілді. Андары федераль единый госпортал ашада ғаризаны беріп бола. 25 февральда сайлау участоклары да ашылауында да ғариза қалдырыға мүмкін болашаға сайлауға қағылышы мәғлүметінің өзек сайлау комиссиясында қорырға бұла. Ойза Шаймарданов, Руслан Хусниддинов, Александр Лабанов, Хамилшат Мұхаметов. Яңағы сыркнала. Ксенияны құшақлап, Геннадийға отырғыз. Шолыдағы жиһаз кебетлерінің бірісі сатып алушыларына шулай деп қысты. Мұнда Ксения деген міндер, Геннадий деп аталған диван һәм Вольф шкафына қадар бар. Креативлары шектен ашқан, өзіншелікле рекламаның саясатқа бірнінде қатынашы жоқ дейді. Әмма бұл тәқдим білен олар хайп ясады һәм трендқа да ілікті. Мұндай қызықты идея кімдікі соң? Һәм сатып алушылар, пиаршылар қармағына іліге ме? Толығырақ Илшат Аюпов. Шаллы мебель салонларының бірсінде шоқты қызықлы есімдегі жиһазлар ұшыратырға бола. Мәселен, әлігі киім шкафы Вольфич. Бірде шулай оқ Геннадий диванының оңайлылығын, һәм Ксения міндерінің юмшоқлығын да текшіріп қарап бола. Креатив міндер, диван һәм шкаф күпләр көңіліне хош келген. Развалился, отдохнул, нормально, Гена. Вот как бы по счету шкафа Вольфович
Ну, конечно, не знаю, Вольфович, такой, наверное, вместительный, большой, там, Аксения, подушка, мягкая, там. Кыргызча диванның исеме, кыш исем біле аталғаш, андай диван көрген юг еді әлі. Нет-нет, это правильно назвали так, красиво. Ну, для меня, что будет подушка называться в Ксении, что диван будет, как бы для меня это будет все равно. Алайда реклама енді өз үшін ішіліген. Геннадий диванын ізлеп мақсус келушілер бар дейлер. Например, мужчина пришел на той неделе. Бір ирад келіп нәп әлігі диванны сұрады, хам сатып алды. Креатив жиғаз сатушылар біз сәйесетке қотнашмейбіз дейлер. Геннадий хам Ксении бары тек кин торалған есімнер. Вольфыш жаргон сөз дейлер. Мы участвуем в выборах мебели. Біз бары жиғаз сойлауда қотнашабыз, хам сатып алушыларында жиғаз сойларға ғына шоқырабыз. Мұнды күтілмеген пиар адамлар юқ-юқ дегенде де сатуда шырап тұра, әнің нәтижелілігін білгішілер бәйәлі. Способ привлечь внимание даже. Бу иқтибарны жәлеп итүнің бек әйбәт юлы, мінә сіз де алар турында сюжет көрсәтәсіз, башқалар да яза. Өз-өзіңні танытының нәтижелі алымы. Кибетнің маркетинг алымы бик ұтышлы болса да, шаллы жиғаз сатушылары бөлкеде бірінші түгіл. Башқа бик популяр бір есімні рекламада көптен оңышлы қолланалар. Риона Ксения міндәрі Геннадий диваны һәм Вольфыш шкафы сатып алу шатлығын юатырғанны. Шалладан Илшат Аюпов, Альберт Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Билет тобам дейме, иртеге Қозанның опера һәм балет театры сахнасында Шаляпин фестивалі ашыла. Бұл бүйік опера жершісі есімін ертуші шора музыка сүйішлеріне енді 36-шы топыр Қозанға жиешеқ. Бұл Федор Шаляпин туыға 145 жыл тула. Иртеге сахнада Вердінің Набукасы, дүнияға белгілі әсерлер, Илдызлы Састав һәм башқасы иртеге ұк. Ә бүгін пәрде артына Айгіл Бәдірдинова көз салды. Сәхнеде бұйылның түп премьерасы Набукко әсәрі репетициясы бара. Италия композиторы Джузеппе Верди язған әлігі опера Шаляпин фестивалінің бірінші екі күнін бізе. Қозан сәхнесінде 15 жыл қойылмаған әсәрді декорацияларға заманша қораш иқтибарны жәліп етті. Там жигают храм. Әсәрді ғибадатхананы яндыралар, Әмин Давид Йылдызын яндыруны көрсәтіргә тырыштым. Бұ динне бітіру деген сөз. Әмәкшінің Құдайға шануын яндырып болмай, әсәрді шул тұрыдда. Спектакль интернационал, онда түрлі үйлерден тонылған опера йылдызлары қотнаша. Репетиция барышында біз Набуккада түп партияны башқарушы білен аралаштық. Казань, я обожаю зрителей казанских. Қозанны Қозан тамашашысын театрына бек яратам. Бірінші топқыр әлі 1990 жылларда келген едім. Фигара спектаклінде қатнашып премияда алдым. Шаляпин өзіншелікті шәхіс, һәм оның фестивалі бүтін дүниеде танылған. Мұндай абыройлы артистлар білен бір сахнада шығыш жасау яшьлер үшін де зор тәжірибе. Кімдер история сөйлеу өзінің турында, недейдер анда вокальный техникалар бойынша сұраулар бересің. Бұл біздің үшін зор тәжірибе туплау, хәм зор мәктеп. Набукко Джузеппе Вердінің Шаляпин фестивалінде көрсетіләшек бірден-бір ижад жемеші түгіл. Оның есімі бұйыл бік еш қабатланашек. Бұйыл афишыда Набуккодан қалашылайық аның дүрт шедевры орын алған ол Травиата, Регалетта, Трубадур һәм Аида. Қозан халқын 10 спектакль һәм 2 концерт көтә Шаляпин туған күнне традиции бойынша Борис Годунов қойылашақ бұл 13 февраль. Рус композиторының тағын бір популяр әсәрі «Пиковая дама» тамашашыны 16 февральда көтә. Шаляпин фестивалі 22 февральға қадар дәвам етешек. Айгүл Бәдірдинова, Александр Лабанов, Яңа ғасыр каналы. Шығарылышымыздың ғадаттегіше спорт аймақлары білен менің коллегам Ильдар Сафиулин давам етті. Ильдар, хайырлы кеш, рахмет сізге. Хайырлы кеш, Фәнис. Біздің Россияның хоккей жиылма командасы олимпия ойындарына әзірлік мақсатынан Белоруссия командасы іптәштерше ойын өткерді, һәм құры есеп білән жеңуге ерішті. Әйін спорттағы башқа аймақлар турында қысқан рекламадан соң бізден айырылмағыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Уйланырга, елмайырга, биергә, кушылып җырларга мәҗбүр иткән төрле елларның популяр җырлары һәм җырчылары Болгар радиосы хитлары концертында 17 февраль. Пирамида. Ришат Тахватуллин, яңа концерт программасы 5 февраль Чистай, 8 Петрач, 9 Болок Бестесе, 10 Умбре Треше, 13 Шығырдан, 14 Урмай, 17 Урусу, 18 Кондра, 20 Магнитогорск, 22 23 Ушала, 24 Аскарова, 28 февраль 1 март Октябрьский, 2 март Туймаза. Олта плюс.
Белка Борнер сені сотырға жина. Боры тек хазір шешкі тун 40 мін сумнан, мутон тун 9 мін сумнан баштап. Сізнің туныңыз болашар. Белка, Татарстан жиде. 13 июля 1963 года на заводе органической химии получена первая партия фенола и ацетона. За умелое руководство заводом присвоить звание Героя социалистического труда Владимиру Петровичу Лушникову. Казань-Оргсинтез. 60 лет лидерства. На предприятии «Челны-Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны-Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Санаторий «Крутушка» предлагает активный и полезный отдых для всей семьи. Комплексное лечение со скидкой до 30%. 202-30-33. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 400 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4-5-3-1. Лечение катаракты от 35 тысяч рублей. Клиника «Кузляр». Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери «Датсун» от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4-5-3-7. Иң ұстат теннисшілер Қозанға жилы. Буатнада қышқы Европа кубығы ұзашақ. Ярыш 2 февраль күні башлана. Әздейді татарша күреш бойынша республик көлеміндегі ярыш өтті. Милли спорт шарасы Зәй районының әлекегі башлығы Ринат Фәрдиевнің яқты істелегіне бағышланған. Турнир 10-ші тапқыры ештірілған. Ә Татарстан көлемінде ол 3-ші мәртебе өте. Ярыш ештірілған 1-ші илларда қуатнашушылар, командылар бұлай өкіпті көлейді. Ә қазір күрішшілер елдан ел орта бара. Біздің обының істелегіне бағышлап, ярыш ұйыштыру Зәй халқының оңымын әсебеті бік көркем көрінеш. Спорт шарасының ұйыштырушыларының мақсаты келешекте бұ бәйгіні Россия дәрежесіне шығару. Бұйыл күйіс нашыға 260 спортшы жиылған. Ринат Фәрдиев істелегіне бағышланған турнирда бил алышу күрішчілер үшін зор дәреже. Екі атнадан ұзашақ герой шағыр Мұса Жәлел турнирі алдынан бұ жидді сынау болып тұра. Қозанның физик мүмкінліктері шектілер командасы Динамо Қозан туплы хоккей спортшылары білен иптәшлерше ойын өткерді. Ярыш бұзда түгіл, ә спорт залында өтті. Қозанның физик мүмкінліктері шектілер командасы спортының бірнеше түрі білен дайыми рәвіште шұғылдана. Футбол, волейбол, баскетбол, езу һәм башқа турнирларда қатнашалар. Ә менә туплы хоккейда алар үз кешеләрен бірінші тапқыр сынап қарай. Бұл матч көрсәтте, что біздің ойыншылар тоже уявляют зрек хоккей, топлы хоккейна. И алар уже бірнеше туп кертілер Динамо вратарына. И біз ойлайбыз, хотя ничья ойнарға. Егітлер яқшығына нәтижелер көрсеті, жетіс қарекетленелер, ұста хүжімлер башқаралар. Олардың спорт білен шығырленілері әлі қоян көрініп тұра. Бұ ярыш қына түгіл әшін мәғінесінде спорт бәйрәмі әлігі ұшырашудан әркем оңылатып бітірмәсілік қанағатлық қисі көтерінкі кейіф ола. Мұнды ұшырашу Динамо Қозан командасы ойыншылары ішінде физик мүмкінліктері шектілер ішінде бик файдалы, жылы оралашу әркімнің кейіфін көтере. Иптәшләрчә уен төгәлләнгәннән соң һәр катнашучы истәлекле бүләкләргә дә ия булды. Ушу белән шөгыльләнүче яшьләр алдагы сынауга әзерләнә. Татарстан күләмендәге беренчелек 3 февраль көнне Казанның бокс һәм өстәл теннисы үзәгендә узачак. Спортчылар өчен ул аерым әһәмияткә ия. Иң алдынгылар Идел буе төбәкләре арасындагы ярышта катнашу өчен сайлап алыначак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары әлі ни үзгәрми, толарак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганешесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер компаниясы. Бары тик гыйнвар аенда аш бүлмәсе һәм шкаф купыга заказ бирсәгез, Данил Мастер 20% ташлама бүләк итә. Данил Мастер Казан шәһәре Востани урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын шығышта болытлы һава, урыны белән кар явачак. Республикабызда аз болытлы һава саклана. Шулай да көн яуын төшүмле һәм җилле. Түнге сәгатьләрдә урташа 16 градуска кадәр салкын. Төн якын шығышта да кар явачак. Татарстанның төньягы Әгерҗе Минзеле Менделеевскийда яуын төшүмнәр арта. Температура урташа -16 градус. Жұма күнні хава шартлары әлені өзгәрмей, әміні отна оқырында циклон республика бұзға күші жил әм еуін түшімдер алып келе. Дүния күн матыш орша көкмара болташта күндізгі сағатлерді қор еуашақ, күния күн шығыштан орташа тезілікті жил.
кыньяк күн батыш. Бұлғар бұа шүпірәлді еуым түшімнер орта әміне температура әлені өзгәрмей. Татарстанның зәк районлары шестай нұрла тақсывайда да қор яуаша. Температура 13 градусқа қадар. Табиғатта емсіз күннер болмай, хатта бұлытлы еуым түшімлі күннерді ол матурлығын юғалтмай бары тек түсмірінгіне өзгерді. Бош қалабыз Қозанда қор яуаша. Температура минус 14 градус. Күнияк күн шығыштан орташа тезілікті жел. Атмосфера басымы тірігіміш бағанасының 752 миллиметрін тәшкелейді. Хауаның шығыштырма шадымлылығы 84%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрышы тұрында мінәшулар. Сіздің үлінен Лейсен Шарифуллин ұйдым. Исенімен бұлағыз.